Македония бүкіл әлемге ғажайып охрид көлімен славян жазбасының пайда болған жері ретінде және әйгілі Тереза анасымен танымал. Еуропаның оңтүстік шығысында орналасқан кішігірім таулы мемлекет саяхатшылар үшін өзінің көне мәдениетімен тартымды. Македония 5000-нан астам қазба ескерткіштерімен көне мәдени мұраларға бай мемлекет. Солардың ішіндегі ең маңыздысы да дәндісі де ежелгі Скопье қаласы. Бүгінгі бағдарламамыз осы ежелгі шаһар туралы жылмақ. Македония қалаларының ішіндегі ең әйгілісі, артында да әсерлісі осы Скопье қаласы. Мемлекеттің қақ ортасында орналасқан ежелгі шаһар саяхатшыларға өзінің археологиялық құндылығымен тартымды. Өйткені бұл жерде көне заман мәдениетінің әлеміне саяхат жасап қана қоймай, керемет табиғаттың баурайында демаласыз. Ежелгі Скопье қаласы жайындағы көне деректерді Тит Ливияның қолжазбаларынан табуға болады. Рим тарихшысы өзінің қолжазбаларында Македония елінің құдіретін сипаттайды. Осында елді жаулап алу оңайға соқпайтындығы жайлы және оның атағы тіпті 20 жылға созылған Рим және Карфаген айқастарының даңқынан кем түспейтіндігі жайлы жазылған. Македония мемлекетінің тарихында Филипп және Александр патшаларының орны тіркелген. Ливий осы патшалардың өмірбаяны мен атқарған қызметтерін суреттеп қана қоймай, сол кезеңде болған қызықты тарихи оқиғаға тоқтала кеткен екен. Біздің дәуірімізге дейін 197 жылы 2-ші македониялық соғыс кезінде Скопье қаласының маңында дардан халқына қарсы шайқас орын алған көрінеді. Осы көне қаланың тастары талай тарихи дүниелерді бастан кешіргенге ұқсайды. Македония қалаларының ішіндегі ең әйгілісі, тартымды да әсерлісі осы Скопье қаласы. Мемлекеттің қақ ортасында орналасқан ежелгі шаһар саяхатшыларға өзінің археологиялық құндылығымен тартымды. Өйткені бұл жерде көне заман мәдениетінің әлеміне саяхат жасап қана қоймай, керемет табиғаттың баурайында демаласыз. Рим жаулаушылары кезеңінде Скопье қаласы ұмыт қалған жоқ. Керісінше, Македонияның саудагерлер және өнершілердің шоғырланған орталығы болды. Бұл қала жылдан жылға дамып, көркейе түсті. Осы қала жайында бізге айта кетсеңіз, қай кезде пайда болды және неліктен осы шаһар Македонияның астанасы болып таңдалды? Біріншіден, бұл қаланың жайлы жерде орналасқандығын алдыға тартуға болады. Жанында Варда өзені ағып жатыр. Осылайша өзен қалаға екі жақтан қауіпсіздікті қамтамасыз етті. Жағалаудың бойында ертеден қалған биік қабырға осының айғағы. Қаланың орналасқан жері сауда саттықпен айналысуға да ыңғайлы болды. Осы жерден Адриатика теңізінен Қара теңізге дейін жетуге болады. Мысалы, сол кезде тиімді табыс көзі мұз болатындығын айта кеткен жөн. Греция мен Салониктен теңіз арқылы мұз әкелініп, ары қарай елдің солтүстік өңірлеріне сатылатын еді. Осы деректерге жүгін отырып, қаланың өз мәдениет сарайы болғандығын айтуға болады және қаланың жергілікті экономикасының мықты дамығандығын көруге болады. Үкімет әскерилердің қызметін өз ақшасымен төлеп, қала шекарасын мықтап қорғағандығы айдан анық. Егер қала өзінің ақшасын қолданса, шаһардың үлкен болғаны ғой. Сонда қала тұрғындарының саны шамамен қанша болды екен? Адам санын біз тек шамалап қана айта аламыз. Мына көріп тұрған театр сарайына шамамен 7600 адам сыйған. Қала шетіндегі тұрғындарды санамағанда болжам бойынша 20 мыңға жуық адам осы қаланы мекендеген. Айта кететін жайт, Скопье қаласының тасы біздің дәуірімізге дейінгі 6-шы ғасырда қаланған екен. Ал неліктен қала тұрғындары кезінде шаһарды тастап кеткендері әлі күнге дейін жұмбақ күйінде қалып отыр? Біздің ойымызша, мүмкін ауа райы күрт өзгерді ме екен, немесе қала ішінен бір қарсылық көрген жұрт туған шаһарын тастап кетуге мәжбүр болған шығар. The city has been...
Скоби қаласындағы сәулет өнерінің інжілі атанған 500-ші жылы салынған Пертениус сарайын тауға болады. Бұл сарайда тек тұрмысы жоғары ауқатты адамдар тұрғаны белгілі. Өйткені шектен тыс сәнмен салынған және көне заманда бұрын-соңды болмаған кең бөлмелері оны білдіреді. Қабырғалары теңбіл өрнекпен ақ мәрмәр және сәндік тастармен безендірілген сарайдың көркемдігіне көзін қоймайды. Hazır biz Alikharma немесе Salmsa үйінің маңында тұрмыз. Кезінде қаланың көз тартар ғимараттарының бірі болып саналған үйді екі қожайын меншіктеген екен. Алғашқы қожайыны үйдей болғандықтан үйдің ішінде синагогаға ұқсас етіп мәрмәр тастан салынған биік мұнаралар бой көтерген. Айта келсек, Скоби қаласында 17-ге жуық синагога болған көрінеді. Екінші қожайын христиан дінін ұстағандықтан сарай едендері бұрқақ судың бойында тұрған екі еліктің суреті тамаша өрнекпен безендірілген. Өйткені христиан діни мәдениетінде елік тазалықтың, диуаналықтың және Құдайға сыйынушылықтың белгісі болып саналады. Бұл теңбіл өрнек ас үйдің еденіне салынған. Сол уақытта қадірлі қонақтарын күтетін ас үй бөлмесінің едендері әрқашан аса көркемдікпен безендірілетін болған. Скоби қаласының ғажайып мәдени ескерткіштері тарихтан бұрынғы замандар мен эллин кезеңдерінің үнсіз куәгері іспеттес. Бізге дейін сақталып қалған сәулетті де сымбатты ғимараттарға қарап, Скоби қаласы тек Рим империясында ғана емес, Византия дәуірінде де әкімшілік, әскери, діни және сауда орталығы болғанына көзің жетеді. Қолайлы жерде орналасқан ежелгі Скоби шаһары көне заманның тоғысқан ең маңызды торабы ретінде қарастырылды. Сондықтан қаланың тарихи ескерткіштерінің кескінінде оңтүстік пен солтүстікті мекендеген алуан түрлі халықтың мәдениеті өз ізін қалдырғаны рас. 518 жылы ежелгі Скоби қаласы орасан зор жер дүмпуінен қираған болатын. Соған қарамастан бұл шаһар 14-ші ғасырға дейін жер бетінен құрып кетпей, ары қарай тіршілігін жалғастыра берді. Скоби қаласының көп бөлігі тарих қойнауынан аршылып жатыр және бізге көптеген тарихи деректер әкелуде. Ең бастысы, қала құндылықтары арқылы көне заманның рухани қасиетіне тамсанып, бейне мыңжылдыққа кері қарай саяхат жасап, сол кездің ерекше мәдениетіне көз салғандай әсерде боласың. Скоби қаласының туристер қызығып тамашалайтын танымал ғимараттары баршылық. Олар Перистеридж сарайы, Полихармос және амфитеатры, сонымен қатар ежелгі епископ шіркеуі. Тағы айта кететін жайт, бұл шіркеу әдемі де сәнді теңбіл өрнектермен безендірілген. Сонымен қатар ғимарат қабырғаларында керемет фреска қалдықтары сақталған. Біз қаланың қай бөлігінде тұрмыз? Артымызда Рим заманында салынған қалаға кіретін қақпа тұр. Бұл жер Via Sacra деп аталады. Осы жолмен бірден қала орталығына бет алуға болады. Сол жағымыздан біздің дәуіріміздің 6-шы ғасырында салынған үйлерді көруге болады. Бұл кішігірім жұтаң үйлер. Ал қарама қарсы жағында керісінше әсем өрнектелген ауқатты қала тұрғындарының үйлері орналасқан. Сонымен қатар көздің жауын алар шіркеулер мен құрғақ су тамаша көркімен елді қайран қалдырады. Көне заманда Перистеридж сарайы өзінің ерекше екі еденді есіктерімен танымал болады. 5-ші ғасырдан бері сақталған теңбіл өрнекте аңдар мен өсімдіктер бейнеленген. Жақын арада қала тұрғындары ішетін құрғақ су және қала моншаларының үйіндісі жатыр. Туристердің көзіне бірден амфитеатр түседі. Ғалымдар бұл ғимараттың қашан салынғаны жайлы әртүрлі болжамдар айтуда. Кейбіреулер амфитеатр біздің дәуіріміздің 2-ші жүзжылдығында салынған десе, басқалары кейінірек уақытты алға тартады. Дегенмен театр сарайы қала тұрғындарының саны ұлғайған сайын қалай өзгерістер ұшырап, аумағы бірнеше рет үлкейтілгені белгілі. Скоби кезінде бүткіл христиан дінінің діңгегі болғандығы жайлы қаладағы шіркеулер, еуропалық базилика, Феодосианов палатасы және Алихарма үйі айғақтайды. Ең алғаш қалаға кіргенде
Adam айтқысыз шаттыққа бөленіп, керемет бір әсерде болатынын сөзсіз. Стоби қаласына баруға бар жұртшылықты шақырамын. Көне шаһардың қастерлі атамұрасы сіздің жүрегіңізден орын алып, тарих қойнауынан шыққан өзінің көркімен таңдайға.